сәлеметсіздер ме құрметті көрермендер, біліп жүремге жазыламыз. Сіздер лайк баспай кетіп қаласыздар достар, обидно ғой. Қиын емес қой осы лайк мына жерде подписаться деген бар, соны басып қойсаңыздар жақсы болушы еді. Рахмет жазылғандарыңызға. Бұл видео өте жақсы болады. Бұл бизнес енді бұл видео енді бизнесмендерге арналады. Жеке кәсібі бар, ипісі бар, торт сатасыз ба, парикмахерсіз ба, барбершопта жасайсыз ба, жеке асханаңыз бар ма, кафеңіз бар ма, неважно, барлығына шағын бар, кроссовка сатасыз ба үйде, бәрібір мына видео сіздерге арналған, қараңыздар. Бірдемесе сатасыз ба, үйден сатасыз ба, бутигіңіз бар ма, не, в общем, мына видео кәдімгі күшті сіздерге арналған, реально сіздер маған алдағы уақыттарда әлі рахмет айтасыздар. Мына сайтта жазасыз ба, психологиялық көмек көрсетесіз бе, репетиторсыз ба, SEO агентствосыз ба, бірдеме заводыңыз бар ма, шағын бірдеме шығарасыз ба, шаурма сатасыз ба, попкорн шығарасыз ба, бизнеске тайдан зат әкелесіз бе, осының барлығы сіздерге реально көп клиент. Мысалы ретінде айтып отырған ғой, маған бара ма деген сұрақтың болса, шағын бірдеме өзіңіздің жеке бизнесімен айналса, ол сізге барады. Клиент тазалайсыз ба, мысалы хобби, осының бәрі сіздерге видео арналады. Так, неге мен TikTok-ты басында көрсеттім? Себебі TikTok-қа біз видео салу керекпіз бірінші міндетті түрде. Так, міне мына жерге видео салып бірінші аккаунт ашасыздар. Аккаунт ашасыздар, сосын мына жерге видео салып бастайсыздар. Неше күніне жоқ дегенде интервалмен 3 видео салып отырыңыз, потом 4 желеп-желеп 3-4 видео салып отырыңыз күніне. Міне мынаны қараңыздар. Мысалы жай интернет магазин, мысалы Дана дейді, мысалы Дана ашып алды, міне Бішкектен қараңыздар. Міне 250 мың клиент тапты, ойлаңыздаршы. А еще TikTok деген интерес бойынша шығады ғой, мысалы әйелдерге көрсетеді, болса да таргетпен жасап тұр ғой, білесіздер ма? Вот қандай клиент, сіздерге рахмет айтасыздар әлі. Сондықтан лайк басып подписаться бассаңыздар жақсы болушы еді. Міне мынаны қараңыздар, 6 мың 7 мың Так, шапку на заказ дейді. Так, бұл да Қырғызстандық сияқты. Мұнан қараңыздар, 381. Мұнан қараңыздар, 137 мың просмотр. Ой, қандай тегін ғой, просто дым ақша шығарған жоқ, понимаете? Обязательно, мыналарды қарап алыңыздар, обязательно күшті өлең салыңыздар. Мына жерге негізі көрдіңіздер ма? Ой, қандай сіздерге мен тек сала беріңіздер, жаймен сала беріңіздер. Адаммен, немен обязательно күшті музыка таңдаңыз. Неде трендте болып отқан музыкасыз, мынандай жазып қойыңыздар, күшті качественный болсын айтпақшы видеоңыз. Так, міне өзіміздің интернет қазақ қызымыз бастады, пони дейді. Қазір мен просто мынаның бәрін қалай ашады, анау мынау десе, ол сәл уақыт кетіп қалады. Инстаграм қойып қойыңыздар, инстаграмға қазір тоқтаймыз. Так, интернет магазині бар. Мынаны қараңыздар, 500 мың, 3 миллион, 103 мың, қандай тегін просмотрлар, көрдіңіздер ма? Качественный видео. Качественное видео, 72. Качественное видео, жазу обязательно и музыка. Так. Easy style KZD тоже. Адам Даркурик, комментарий. В общем, цвет цена дейді өшкінді ма?
Уж клиенттер жайлап жазып бастайды иә. Уже жазып бастай, жаза алам уже. Так. Я инстаграмына шыға алам, иә. Мынақта подписаться неге жаза алам. В общем, түсіндіңіздер ғой, TikTok-қа видео сала бересіздер. Күніне 3 видео, 2 видео. Жайлап сала бересіздер. И TikTok уже жайлап оны рекке шығарып бастайды. Уже сіздерге тегін клиент келіп бастайды. Так, енді инстаграмға тіркеліп біледі деп ойдамын. Инстаграмға да дәл TikTok сияқты рилс салып бастайсыз міне. Мынаған басамыз. Так, инстаграмға салғанда да дұрыстап оформлять ету керексіздер. Мына жерін бәрін дұрыстап толтырып, күштеп пост салып, сразу постысын дейді салып кетпеңіздер. Инстаграм, TikTok, кез келген әлеуметтік желі сіз 10 видео салсаңыз, ол сізді робот спамер деп ойлайды. Жайлап бір видео салыңыз, екінші күн бір видео, бір апта бойы бір видео салып, жайлап еліп уже болады. Так, мына жерге плюс басып, так, мына жерде мен рилс деген бар, мына рилс. Көрдіңіздер, жайлап уже редактировать ете аласыздар, иә. Эффект, TikTok-та да осы күшті несі бар, иә. Мынау бар, кете берді, неше түрі. Дайын алып болады үшін. Так, рилс көрейік. Көрдіңіздер? Не, жестокий хим не хнекши, наоборот. Так, мы на интернет-магазин, у нас стол за 2-то нагрузки. Так, курик. Ну, нагрузки, просмотр веру, это мы не просмотр. Мы стол за 2-то. У Сергинде, а за надо подписчик был гаминка, у ваша 2-то. Стол за 2-то. Ханда просмотр веру, это же имя демин. Ну, на вообще кушать просмотрщина на вкус. Во, музыка мне кушать монтаж давать. Так. Ну, вот так. Вешалка от Талгарды. Ага, курик. Ну, рил старого. Курин зима, когда просмотр уйдет. Угу. Так. Так, осыны интернет-магазин Yumi Stack ба? Номерыңыздар, так, мына Reels. Номер, сау, 26, 16 бұл номер. Yumi, көреген. Yumi, шоу поделен, контролды көжейді, көрінде ме? Жәлі көже, то есть, Reels-тай шығара тоже. Күштіпке өзім қызықып көттім сәнсі, менде бірақ детске питание атырау дейді алып көрегі. Ай, ладно, енді осыдан бір алыпты. Мәнсен көрдіңіздер ме? 261, оны өзі клиенттер ғой, қызығатын адамдарға көрсетеді ғой, еші бір жақсы. Маған шықпайтын салымдайлар. Сәнсі көрдіңіздер ме? Сіздерге еші гарячий клиент береді. Күгі дейтін... жерде тоже 28 просмотр. 30 мың уже ана басқа не бойынша салып отыр. Moonlight Store дейді 29 мың. Так, жоқ, Reels салмаған. Так, электрокачели дейді. Уж көріңдер ме? Вот, міне, оның өзі просмотр, оның өзі клиент. Тегін клиент келеді сізге уже. Тек қана уақытыңызды арнасаңыз болды. Сразу 10 видео салмаңыздар. И просмотр берет. Какой зима? Нормальный просмотр. Он бер чистый, куда на умеет. Так, он еще зима кушает. Вилет, вилет, тебе вилет, кизет. Бренд. Угу. Ё-моё, зима он тебе.
комментарий жоқ. Так, мені интернет-магазин деге онлайн дейді, мені көрдің 7000 просмотр сол. 9000 дейді сол. Мені клиенттер келеді кәзі. Бана болды ғой. Так, жай Нұргүл деген аккаунт ашқан, мысал, ёма, алтын, арда Нұргүл аттал дейтін атылды екен. Ал, пожалуйста, намарамыз. 2000 горячий клиент, понимаете? Мен, мысал, футбол қызған ба, рилса ма, футбол шыға берет, біліп өтір мен футбол қызғатын. Е, мысал, қараңыз мен, футбол шығат қараңыздыр. Потому что горячий, біреп. Ну, так. Мені футбол шықты бір. Так. Я кез келген парикмахерсіз ба, стоматологсіз ба, кейім сатасыз ба, Ақшынан кейім сатасыз ба, Китайдан сатасыз ба, бәрін ашасыз. TikTok. TikTok-тан ашасыз. Instagram. Сын ка, алда уақытта тағы айтам. Олар сізге тегін клиент алып келеді, цена сколько, картин жібермеңіздер, комментарияда бағасы қанша дегендермен жеке сөйлеп, дайректке жазу мүмкін. Я дайректі нетпеңіздер, игнорировать етпеңіздер, запросы да қараңыздер. Біршама клиенттер жоғалтуы мүмкін сіздер дегенім ғой. Так, мысалы барбер дедім, мысалы барбер, қазір атақты ғой барбер. Осы қандай просмотр, тегін просмотр. Та ең көп просмотр ролик қайсы екен? 6000 екен. Жоқ. Так, я комментарий жоқ көте берді. О, сека келді. Так, мен просмотрлар. Так. В общем, түсіндіңіздер, короче. TikTok, Instagram-да рилс сал, Instagram-да рилс саласыз. TikTok-та видео саласыз. Біліп жүрегіңізге жазылыңыз, осы видеоға лайк басыңыз, өтініш. Қандай аккаунт ашасыз, Instagram болсын, TikTok болсын, жазып отырыңыз заметкеге, тағы да блокнотқа бәрі ұмытып қалмау үшін. Блокнотқа жазыңыз, телефондағы заметкеге жазыңыз, ұмытып қаласыз просто бір күні. Сосын қалады оған қанша еңбегіңізді алады. О, біздің любимый YouTube шортсқа видео міндетті түрде салыңыздар. Канал ашасыздар, шортсқа видео салыңыз. Қазір YouTube дейтін күшті просмотр береді, ойламаңыздар. Ол үшін бүкіл Қазақстанға көрсетеді. TikTok пен Instagram-да бүкіл Қазақстан көрсетеді ғой. Бірақ шортс деген күшті ғой. Сондықтан, шортсты нетпеңіздер, міндеттерде шортсқа видео салыңыздар. Олды да оны енді, плюс шортс олды да ұқсас. Монтажын әбден өтірік сала салмаңыздар, монтаждаңыздар, жазу салыңыздар, күшті музыка, трендовый музыка салыңыздар. В общем, неде просмотр береді так. Көріңіздер мұл қандай миллион подписчик. Туу, миллион лайк. Так. Көрейік ал. Шортысына көріңіздер мұл қандай бір жақсы просмотр береді. А, енді мұл не ғой енді. Бірақ күл-күлі видео ғой. Так, осы сіздерге сонда тегін клиенттер келеді, еще горячийлер келеді кейбіру, қызығып сіздің қалаңызды, бүкіл Қазақстанның қараса вообще күшті доставка жасайсыз ғой, нешелеп, қызметіңіз енді не болады, енді товар бірін сатсаңыз күшті болады. Create short деген бір. Күшті негізді, шортыста күшті просмотрлар береді негізді. Ал сіздер лайк басып көтеуді ұмытпаңыздар.
подписаться, вот какой-то, вот, банк, заверь, вот, нищий.